Ассалаумағалейкум, тарих сүйер қауым. Бүгінгі әңгімеміз кісі жүзде бізде айтады: ердің соңы ересет, бірдің соңы пір бекетті. Ал бидің соңы бұлшық би. Жалпы бұлшық би жайлы не білеміз? Сол жайында болады. Каналымды қолдап, лайк басып, комментарий жазып кетсеңіздер, әңгімеңді бастамас бар. Және қоңырауға бассаңыз, уақытылы біліп отырасыздар шығарылымды. Ал әңгімеңді бастайық. Бұлшық би қазіргі Ақтөбе облысы Қарабұтақ маңындағы Аралтөбе ауылы, соның Ақсу елді мекенінде дүниеге келген. Атасы атақты бай Әбдібайдың ұлы Сейіт, әкесі Сейіт те беделді ел басқарған кісі болған. Және сол ердің соңы ересет Көтібарұлымен жолдас, замандас болған кісі. Ұзақ балалы болмаған кезде Есет Батыр оған: досым, көңілің түспесін, Есет әрбақты кісі болғасын. Түсін жорап айтыпты: бір маған аян келді, сенің отбасында бір үлкен қуаныш болайын деп тұр. Өзің емес, елге беделді, ел басқаратын би болады, азамат болады. Көп ұзамай Сейіттің шаңырағында қуаныш болып, ұлды болып, баласының атын Құтаяқ деп қояды. Жастайынан алғырлығымен, ақылымен ерекше болып, жалғыз өз ел емес, жан-жақты келген қонақтармен әңгімелесіп, даналығымен көзге түседі. Соның бір ерліктерінің бірі 12 жасында шалқардың атақты байы Қожағұл мен Жағалбайлының атақты бай Дербісәлінің арасындағы дауды екі жаққа тиімді қылып шешеді. Осыдан бері бұлшық бидің беделі барша алашқа тарайды. Бұлшық би деп атау, яғни оның көзінің бір сырқаты болып, көзі үнемі бұлшықтана бергесін, бұны бұлшық би деп атанып кеткен. Бұлшық би қазақтың 5 дауын әділ шешіп отқан, яғни жесір дауы, құм дауы, мал дауы, жер дауы және ар дауын әділ шешіп отқан. Яғни би атағын алу үшін жай ғана байлық дәулет емес, адамдардың арасындағы абырой мен беделін болу керек. Сосын да бұлшық биді беделді барша кіші жүзде бидің соңы деп атау босқа емес. Бұлшық бидің қалған шығармашылық өлеңдері мен толғауымен және кезінде Совет одағының халық тонап малдарын конфискелеп атқандағы елге беделді бұлшық бидің қарсы шығып халықты көтереді деп қорыққаннан сол кездегі атқамінерлер абақтыға қамап 1928 жылы бұлшық би қатты сырқаттанып жаман аурумен қылтамақпен қазіргі Ақтөбенің 5-ші түрмеде сырқаттанып өлер алдында жендеттерден уәде алады, яғни өлсе туған жердің топырағына көміңдер деп хабар беріңдер. Бірақ хабар бергенмен елден келатқан адамдар бізді барсақ бізді қамар деп үлкен үрей болып, сол кездердегі большевиктердің жендеттерінен қорыққан адамдар жарты жолдан кетіп қалады. Осылайша әлі де белгісіз бұлшық бидің қай жерге жерленген жайлы. Бұлшық би абақтыда отырып өлең толғау жазады. Бұны ата толғауы деп атайды. Осы жазбалар әртүрлі басылымдарда жарық көріп, біздердің де қолымызға жетті. Және соңғы кездері егеменді Қазақстан болғалы бұлшық би туралы дерек көздері пайда болып, қазіргі Әйтеке би ауданындағы Комсомол елді мекенінде бір көшенің атын берді. Бұлшық би төрт қараның ішіндегі құламаның ішіне андағылы болып табылады. Яғни қазақ айтқандай, үйдің жақсы болу ағашынан, адамның жақсы болу нағашынан дейді. Мен де өзім ата жұрт ұлы нағашыларым осы құламандар болып келеді. Жастайымнан талай көргенмін осы Әбдібай байдың қорымын. Енді біліп жатырмын осы атақты би Әбдібайдың немересі екенін. Жалпы бұлшық би туралы аңыздар, әңгімелер және көптеген толғау мен өлеңдер бар. Оны бір шығарылымда жетпес. Жалпы тек таныстырып өтіп жатырмын, айтып ол жайлы толық білем десеңіздер, яғни білгілеріңіз келсе комментарийға жазып кетсеңіздер. Жалпы бұлшық биға Қарабұтақ ауылында белгі қойып, ас беріп, кесенесін тұрғызды. Ал құламандар жиеніңізді қолдап және аталарыңызды алталаш білсін, жан-жаққа таратыңыздар. Каналға жазып, лайк басып, пікірлерін жазып кетсеңіздер комментарийға. Шығарылым ұнаса және толыққан тыңдағандарыңызға көп рахмет.